Атырауда тұңғыш рет жастарға арналған самғау атты бизнес фестиваль өтті. Ауқымды шара ICIT Атырау жобасының шеңберінде ұйымдастырылды. Фестивальге келушілер түрлі ұтыс ойындарына қатысып, кәсіп жүргізудің қыр-сырына қанықты. ICIT Атырау жастардың табысты кәсіп құруына негізделген бірегей жоба. Оқушылар мен студенттердің қаржылық сауаттылығын артырып, кәсіпкерлік дағдыларға жаттықтырады. Шара барысында бизнес өкілдерімен шеберлік сағаттары өтіп, бәсекеге қабілеттілікті арттырудың жолдары түсіндірілді. Үздік бизнес-идеялар конкурсына өзінің жоспарын ұсынып, жеңімпаз атанғандардың бірі Файма Мухаммад Усманова. Пластикалық қалдықтарды өңдеу арқылы біз өзімізге де қаржы тауып, қоғамға да пайдамыз тигізіміз келетін болған. Біз мектеп бойынша оны, яғни мектептің аумағында жасадық оны әзірше. Яғни алдағы уақыттарда басқа да мектептерге шығып, яғни қала бойынша оны жүргізіміз келеді.